Ustaz, assalamu aleyküm. Gusul alsak, deret almay namaz okuğa bola mı? Dedi. Ya, gusul alılgan adamda kişi derette, ülken derette bar olup sanaladı. Jalpa, gusul kuyungan adam kişi derette, jahkan özümüz biletin derette alıp alıp ol sünnet amalına jatadı. Sünnet amalına, savap tis boladı. Bara bir adam kelip turup, meselen tek gana şomulup çıktı da, ağızın mornun şaydı. Ол адам дәретті болып санала береді. Дәретті болып санала береді. Ол адамға басынан дәрет алу қажеттілігі жоқ. Дәрет алушы адам не нәрсені істеу рұқсат болса, ол адамға да сол нәрсені істеу рұқсат болады. Мені екінші әйел етіп алыңызшы, Алла разылығы үшін. Субханалла. Осындай оқырмандардың арасында осындай әзілкештер де бар. Біз алдыңғы нелерімізді де айтқанбыз, қазір де айтамыз. Біз орысша айтқан кезде «одна любовь адамбыз». Ондай көп әйелшілік дегенді неғылмаймыз. Шыны керек, өзім көп әйелділікке бір ойым кеткеніміз кетпейді. Ойым кетпейді, альхамдулилла, қазіргі уақытта әйелге деген қажеттілігіміздің барлығын өзіміздің жанұямыздан тауып отырмыз. Сосын екі әйел алу деген нәрсе тек қана ол екі әйел алу мәселесі емес қой. Оны бағу бар, қағу бар, ортасындағы әділеттілікті сақтау бар деген сияқты мәселелер бар. Міне сол жақтары мәселелер бар. Оның үстіне жаңағы отбасында күнде ойран болатын жағдайлар бар. Егер отбасында күнде ойран болатын болса, сыртта істелінетін іс әрекеттеріңізден де береке кетеді. Қазақ айтады ғой, бір жерде бір күн ұрыс болса, 40 күн ырыс кетеді деп. 40 күн ырыс кетеді ондай күйде. Сөйтіп айғай шудың ішінде қалғымыз да келмейді бір шетін. Ол ойламаңыздар, субханалла, молдекеңдердің әйелдері барлығын түсінеді, оны қабылдай береді деп. Алла субханаху тағала еркек адамға әділ болу шартымен екінші әйел алуға рұқсат берген болса, әйел затына қызғануға рұқсат берген. Бізде көпшілік адамдар екінші әйел алуға маған рұқсат берген деп жатады, бірақ әйелдің қызғануға құқығы бар екендігін ескермей жатады. Әйелдің қалағанша қызғану құқығы бар. Ал солдай жағдайлар болғандықтан ондай нәрселерге біз дайын емеспіз, ондай нәрселерге бармаймыз.